Шымкентте киім ұрлаған әйел 3 жылға сотталды. Күдікті ақшаны баласының еміне жұмсаған. Шымкентте дүкеннен бірнеше рет киім ұрлаған әйелге қатысты сот үкімі шықты. Әл-Фараби ауданының сотында ұрлықпен айналысқан 24 жастағы тұрғын 3 жылға сотталды. Әйел қаладағы ірі сауда үйінен бірнеше рет киім ұрлаған үшін кінәлі деп танылды. Сотталушы сауда орталығындағы киім сататын дүкендерді аралап жүріп, сату залынан 21 футболканы алып, магниттерін жұлып тастаған. Кейін киімдерді сөмкесіне салып, сауда орнынан алып шыққан. Шығын көлемі 700 мың теңге деп жазылған хабарламада. Тергеу барысында елдің ұрлаған киімдерді базарға апарып, бейтаныс адамдарға сатқаны анықталды. Ол түскен ақшаны баласының еміне жұмсаған. Күдікті сот отырысында өзіне тағылған айыпты толық мойындап, істеген әрекетіне өкінетінін жеткізді. Сот әйелдің қылмыстық жауаптылығы мен жазасын жеңілдететін мән-жайды, жасаған қылмысының қоғамға қауіптілігі мен дәрежесін, жеке басының деректерін ескеріп, 3 жылға бас бостандығынан айырды. Құрметті көрермендер, сіздер сот үкімімен келісесіздер ме? Пікірлеріңізді күтемін. Әгер де елімізде миллиардтарды түбімен жұтып атқандар бұлай сотталмас. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.